Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. 9-шы дәрістің тақырыбы биоремедиация, мұнаймен ластанған топырақтарды биоремедиациялау әдістері. Жоспар бойынша, яғни бүгін біз биоремедиациялау әдісінің қолданылуының тиімділігіне әсер ететін факторларға XCITY әдісімен биоремедиациялау процесінің технологиялық процесіне биоремедиациялау этаптарына тоқталамыз. Мақсаты, яғни мұнайды білесіздер, адамзатқа жалпы құнды ресурс болғанымен оның да экологиялық зардаптары бар. Әсіресе мұнай өңдеу өнеркәсібінің аумағында көмірсутектерді өндіру-өңдеу барысында қоршаған табиғи орта, әсіресе топырақ, мұнай өнімдерімен ластанады. Яғни мұнай төгілген кезде топырақ химиялық заттармен ластанып, мұнайдың құрамындағы жарамсыз болып қалады. Яғни соған біз биологиялық әдіс, немесе биоремедиациялау әдісін пайдалану арқылы топырақты тазарту процесімен танысамыз. Биоремедиация, био және латын тілінде ремедио, емдеу, қалпына келтіру деген мағынаны білдіреді. Қоршаған ортадағы ластаушы заттарды детоксикациялау немесе олардың концентрацияларын төмендету үшін тірі организмдерді, бактериялар, аштықлар, саңырауқұлақтар, балдырларды және өсімдіктерді пайдалану. Биоремедиация көбінесе биопрепараттар, яғни микроорганизмдерді пайдалануға негізделген, ал фиторемедиация, яғни өсімдік, арнайы мұнайға төзімді келетін өсімдіктер түрлерін егу арқылы өсімдік тамырлары осы мұнайдың құрамындағы улы заттарды сіңіріп, яғни залалсыздандырады. Яғни биоремедиация әдісі микроорганизмдердің күрделі органикалық заттарды қарапайым биологиялық қауіпсіз заттарға дейін ыдыратып утилизациялауға негізделген. Жаңа айтып кеттім, биоремедиация, яғни мұнайды ыдырататын бактерияларды қолдануға негізделген. Фитомелиорация, биологиялық жұту, яғни топырақта қалған мұнайдың қалдықтарын, мұнайға шыдамды келетін топырақ микрофлорасын белсендіретін шөптерді егу. Яғни бұл процесс қатар жүреді, яғни бірінші биоремедиацияны қолданамыз, микроорганизмдерді енгізу арқылы топыраққа, мұнаймен ластанған топыраққа. Бірақ бұл процесс ұзаққа созылуы мүмкін, кейде 1,5 жылға дейін, яғни күрделі процесс. Содан кейін барып фитомелиорация әдісін қолданамыз, ол яғни өсімдік түрлерін егу арқылы мұнаймен ластанған топырақты қалпына келтірудің соңғы сатысы болып табылады. Жалпы бұл әдістің тиімділігіне келетін болсақ, негізі дәстүрлі әдістер бар. Мысалы, жағу арқылы мұнаймен ластанған топырақты, жалпы қалдықтарды, және экстракциялау, яғни химиялық әдістер, сосын жаңағы физика-механикалық әдістер бар, декантер дейтін неше түрлі технологиялар. Бірақ ол бір әдістердің кемшілігі дәстүрлі әдістер. Мысалы, химиялық процесс өте тез тазартады, бірақ химиялық болғаннан кейін біз белгілі бір реагент сорбенттерді қолданамыз. Яғни мұнайды тазартады топырақты, бірақ қалдық ретінде жаңа сорбенттер оны әрі қарай утилизациялау, ол кішкене қаражатты қажет етеді, яғни экономикалық жағынан тиімсіз. Және екінші, ластаушы заттар пайда болады. Ал биоремедиация, яғни микроорганизмдер өзінің тіршілігіне мұнайды тұтыну арқылы қорек ретінде пайдаланып, яғни қоршаған ортаға қауіпсіз инертті затты бөліп шығарады. Яғни бұның қоршаған ортаға залалы жоқ, бірақ бұл процесс кішкене ұзақтау, бірақ экологиялық тиімділігі өте жоғары. Яғни жаңағы биоремедиацияның да өздері бірнеше топтарға бөлінеді, яғни оны сіздер толығырақ сіздердің email почталарыңызға жіберген теориялық дәріс тақырыбында бар текстінде, содан қарап аласыздар оқып. Жалпы қандай кезеңдерден тұрады осы биоремедиациялау процесі? Бірінші, территорияларды анықтайды, әсіресе зауытта экологтар.
топырақ сынамасын алу, талдау, ластану көлемін және ауданын бағалау. Ластанған территорияны локализациялау, яғни сұйық бөлімін, мұнайдың бөлігін аны жаңағы тасымалдау, откачка дейді, яғни насоспен бөліп алу, жердің жаңағы терең горизонттарына сіңіп кетпеу үшін. Сіздер білесіздер, өткен сабақтарда айтып жүрмін, яғни сіңген кезде жер асты суларын ластайды. Сондықтан да барынша тезірек локализациялау қажет. Яғни сорвенттерді пайдалану арқылы жинақтап откачка жасау территориядан. Топырақты жоғары қабатын аршып алу, әсіресе мұнай қатты сіңген, жоғары дәрежеде сіңген қабатын ластанған топырақты жуат кейбір жағдайларда, мұнай мен ластанған топырақты өртеу. Бұл бірақ экологиялық мәселені шешпейді, өйткені ауаға жаққан кезде ластаушы әсіресе токсинді заттар бөлінеді. Канцерогенді, токсикологиялық заттар ол өте қауіпті адам организмі үшін. Мұнай мен ластанған топырақты полигондарда орналастыру бұл да мәселені шешпейді, яғни ауыл шаруашылық жерлерінің территориясын алуы мүмкін жалпы баланстан. Және ол экологиялық талапқа сай полигондар жабдықталмаған жағдайда жер асты суларын ауаны ластайды. Ал ең тиімді жолы мұнай мен ластанған топырақты биологиялық тазарту. Биоремедиация әдісіне келсек, енді толығырақ мұнайды ыдыратушы биокультураны пайдалану, биосорвенттерді пайдалану, топырақты қопсыту және транштармен қоректендіру, өсімдіктерді егу, өсімдіктерді қоректендіру. Яғни микроорганизмдер көбею үшін біздер жаңағы органикалық немесе минералды транштарды береміз. Азот, фосфор және тағы да басқа транштарды енгіземіз топыраққа. Өйткені бізге жаңағы тезірек көбею қажет биопрепараттардың. Келесі жоспар бойынша биоремедиациялау әдісінің қолданылуының тиімділігіне әсер ететін факторлар. Топырақ климаттық жағдайы, яғни температуралық жағдай. Ылғалдандыру топырақтың құнарлылығына байланысты. Мысалы, сазды топырақ дейміз, немесе қара, қоңыр, құнарлы топырақ деп жіктейміз. Яғни соған да байланысты топырақтың құрам қасиетіне. Ластану уақыты, жаңа немесе көне, исторический загрязнение дейді ол. Жаңа, яғни агументация, ескі аборигенді микрофлораны белсендіру. Яғни жаңағы микро транштар себу арқылы. Органикалық немесе минералды. Ластанудың сипатына байланысты, яғни мұнайдың құрамына байланысты ауыр немесе жеңіл мұнай фракциялары болуы мүмкін. Яғни соғанда байланысты тазарту процесі. Топырақтың механикалық құрамы сазды, жеңіл, торфты, органикалық субстраттармен, транштармен араластыру, яғни процесс, тазару процесі тез жүру үшін. Ластану масштабы әдісті таңдау, тазартылған территорияны пайдалану мақсаты қажетті тазарту дәрежесін анықтау. Жаңа айтып кеттім, бұны енді толығырақ оқып аласыздар. Ластанған топырақ химиялық анализ жүргізеді. Биостимуляция, яғни табиғи микробтық қауымдастықтар. Биоремедиация, жасанды микробтық биопрепараттар. Биофиторемедиация, микроорганизм және өсімдіктердің қауымдастықтарын пайдалану. Инженерлік технологиялар, инженерлік технология, яғни жаңағы мұнайды бөліп алу механикалық, химиялық жолдармен. Және соңғы биоремедиация, мониторинг жүргізу топыраққа. Енді классификациясына жаңа айтып кеттім, толығырақ оқып аласыздар. Эксайте әдісімен биоремедиациялау процесінің технологиялық процесі. Бірінші, яғни этап, кезең дейді. Алаңды таңдау және ұйымдастыру. Алаңға ластанған топырақты тасымалдау. Алаңның ені бойынша ластанған топырақты тегістеп жаю, яғни механикалық жұмыстар жүргізу қажет. Топырақ сынамасын алу, оны химиялық зертханада талдау жүргізу, оның құрамына топырақты қопсыту, аэрация жүргізу, яғни ауа су балансы реттелуі қажет. Тыңайтқыш енгізу, араластыру, қопсыту, биосорвент енгізу, сынама алу және талдау. Тазарған топырақты полигоннан басқа жерге тасымалдау, тазарғаннан кейін этап бұл. Жаңа айтып кеттім, мұнай мен ластанған территорияларды ремедиациялау әдістерінің тиімді жағы қандай? Биологиялық әдіс тиімді, өйткені ешқандай қалдық қалмайды. Экономикалық тиімді, арзан. Кемшілігі ұзақ уақыт қажет, бірнеше жыл кейде аз уақытта, яғни егер минералды транштар енгізген жағдайда олар процесте жүру мүмкін 5-6 ай шамасында, ал былай табиғи климатқа байланысты жүрсе процесс ол ұзақ.